сәлем достар бұл php курсының оныншы сабағы бүгінгі біз сабақта циклдар туралы үйренеміз және де сол циклдер арқылы массивтерді біртіндеп алып үйренеміз ендеше бастап жасап көрейік алдыңғы сабақта жазып кеткен кодымызды өшіріп тастаймыз оның орнына мен каунт деп жазамын нөлден басталатын болсын содан соң мен астына циклді жазамын уайл деген циклдардың бір түрі соның ішіне каунтты жазып кетемін кіші оннан дейік фигуралық жақшаларды салам ішіне мен эхо деп салып кетейін сана деп жазып қояйын қос нүкте салам пробел нүкте салам яғни жалға дейміз каунтты жалғайды содан соң тағы да жалғайық бr тегін салып кетейік біз қазір браузерде қараған кезде әдемі болып көріну үшін бірінің астына бірі каунтты бір санға көбейтейін ол үшін каунт тең болады каунт қосылған бір деп жазып кетемін қазір қандай процесс жүрейін деп ватыр сіздерге түсіндірейін каунт бізде нөлден басталып тұр содан соң бізде цикл басталады while дейді жақшаның ішінде каунт оннан кіші болса деп тұр онда мына блогымыз орындалсын деп тұр орындап болған соң ол қайтадан мына жақшаның ішіндегі ережені тексереді егерде каунт бізде оннан төмен болса ол қайтадан орындайды дәл осылай бізде нөлден басталады сол сан шығады да біз каунтты бір санға көбейтіп отырамыз бір екі үш деп нәтижемізде тоғызға келген кезде ол тоқтау керек сақтаймын парақшамызды жаңартып тексеріп қарайық міне саны 0, 1, 2, 3, 9 деп жазылып тұр Циклымыз біздің осылайша жұмыс жасайды каунтты бір санға көбейтудің тағы да басқаша түрі бар қысқаша ол үшін каунт айнымалысын саламын да плюс плюсты жазып кетемін сол кезде ол бір санға көбейеді мынаны мен өшіріп тастайын сақтадым парақшаны жаңартып ешқандай өзгеріс болмағанын көрсетейін өйткені біз баяғы count санын бірге қосуды тек басқаша ғана жаздық екінші цикл түрі бар ол for деген жақшаларды салады count 0 деп нешеден басталатынын жазып кетеді үтірк нүкте саламыз содан соң орындалатын шартын жазамыз count бізде кіші оннан болса count-ты бір санға көбейтейік фигуралар жақшаларды салып кетемін мына эхоның ішіндегісін көше салайын мына жерге апарып қоямын үстіндегісін өшіріп тастайық себебі бізді шатастырмас үшін сақтадым парақшаны жаңартамын дәл сондай алып шығып тұр дәл сондай болмас үшін басқаша шығу үшін мына бірден басталсын дейік 5 беске дейін дейік тең немесе беске болсын дейік сақтаймын парақшаны жаңартамын бір екі үш төрт бес тек беске дейін шығып тұр содан соң тағы да үшінші түрі циклдың ол do while деген осы дo whайлды жазу үшін мына кодымызды өшіріп тастайық do дейміз фигуралық шақшаларды саламыз эхо деп кетейік эхоны жазбастан бұрын бастапқы санын жазып кетейік count дейік содан соң 0 дейміз үтірніктен салайқ. салайық эхоға манағыдай жазып кетейік саны дейін айнымалы салып кетемін count деймін үтірніктен салам астына while жазу керек While. жақшаны саламыз count бізде оннан кіші болса деген үтір нүкте салайық мына жерге біз каунтты бір саңғы көйуді салуды ұмытып көтпіз әйтпесе біздің циклымыз мәңгілік болады севердің настройкасына байланысты ол циклымыз шектелген лимитіне барып орындалады мысалы жүз мыңға дейін шектелген лимиті болса сол жүз мың рет цикл орындалып барып қана тоқталады сақтадым парақшаны жаңартып тексеріп қарайық міне саны нөл бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз деп тұр манағыдай бр тегін салмаған соң бір қатар болып шығып кетіп тұр төртінші циклдың түрін көрсетейін ол үшін массивті салып кетейік біз үйреншікті сол фрутсты салайық жеміс жидектер массивті саламын Apple дейін банана дейін черри дейік осы үшеуі жеткілікті деп ойлаймын содан соң фористі салайық бұл цикл массивтердің элементтерін біртіндеп алатын сол үшін бірінші фрутстың өзін жазамын массивті жазып кетеміз эс дейміз әс Әсте деп жатқанымыз ағылшыннан қандай ретінде деген сөз болмаса қалай қандай түрде деп айтсақ болады біз фрут деп жазайық фигуралық жақшаларды салып кетемін ішіне эхо деймін де фрутты жазып кетемін нүкте арқылы бр тегін салып кетейік бірнің астынан бірін, бірін шығару үшін үтір саламын сақтадым парақшаны тексеріп қарайын жаңартамыз парақшаны Apple banana cherry үш жеміс де шығып тұр циклді жұмыс кезінде де тоқтата беруге болады ол үшін біз мысалға бананы кезінде тоқтатайық оны мен fruit тең болады банана деп кетейін фигуралық жақшаларды салып кетем. брейк деген нәрсе бар осы жасап жатқан циклымызды тоқтатып тастайды сақтадым парақшаны жаңартам. Apple бананы үшіншіміз орындалмай қалды себебі банана болған кезде брейк болды егер де осы брейкті үстіңгі жағына қарай шығаратын болсақ банана шықпай қалады мынаны алып тастайын сақтадым парақшаны жаңартам тек қана Apple ғана шығып тұр сондықтан да ифті жоғары төмен салу ол өте маңызды кодымыз бірінші орындалады сол кезде брейктан басқа тағы да continue деген түрі бар жалғастырып кет деген сөз мысалға apple деп қарайды бірінші ол мына ережені тексереді бананаға тең емес орындай береді continue орындалмайды эхо шыға береді содан соң банана тексереді өткізіп банана бізде тең болады мына continue болады астыңғы эхо коды жасамай кетеді ол үшінші черриді ғана шығарып тұрады оны қалай жұмыс істеп тұрғанын тексеру үшін мен парақшаны жаңартып сіздерге көрсетейін міне apple cherry банана деген шықпай қалды өйткені біз салып кеттік осымен мен оныншы сабағымды аяқтадым циклдарды көбірек түсіну үшін өздеріңіз әртүрлі тәжірибелер жасап көріңіздер өзгертіп келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар